Ораза неге бұзылды? Әулие құлдардың оразасы астан тыйылумен ғана шектелмеген. Олар ауыз бекіткенде бойды барлық жаман қылықтардан аулақ ұстап, рухани тазалыққа көп көңіл бөлген. Жаратушы иенің разылығын мақсат тұтқандықтан жыл 12 айдың барлығын Рамазан айындай құрмет деп үнемі ораза ұстаған. Бір күні ауыз бекіткен Дықлауи қасындағылар Үндістанның патшасын сырттай өсекке таңды. Осы сәт Дықлауи қап оразамды бұзып алғанымды қараш деп өкініш білдірді. Әулиенің бұл тосын қылығына қасындағылар айтылған өсек оразаны бұзатынын меңзедіңіз бе? Алайда өсекті сіз емес басқалар айтқан жоқ па деп таңырқағанда ол ғайбат айтушыға да тыңдаушыға да ортақ деген хадиспен жауап берді.